Түркістан тарихқа бай көне өңір. Аңызға бай десек те қателесе қоймаспыз. Бағзы замандардан сыр шертер ескерткіш белгілер бұл аймақта жетерлік. Түркістан дегенде, ең алдымен, ауызға ілінетіні Қожа Ахмет Яссауи мавзолейі. Алайда, бұдан да бұрын бой көтерген әрі қадір, қасиеті одан кем түспейтін ерекше орын бар. Ол Арыстан баб кесенесі. Арыстан бабтың кім екендігі көзі қарақты жұртқа жақсы белгілі. Ең алдымен айтылатыны, бабаның Қожа Ахмет Яссауидің ұстазы болғандығы. Ел ішінде ертеден келе жатқан ескі сөз бар. Арыстан бабқа түне, Қожа Ахметтен тіле. Ғалым Таңсық тегі міне осы қағиданы басшылыққа алған. Оның қызметкерлері құрбан күндері Түркістандағы қасиетті, киелі орындарды аралады. Құран бағыштап, құбан шалды. Біз бүгін құрбан айт күні Ахмет Яссауи бабаның басынан зираттап келдік. Кеше Арыстан бабтың басына барып құрбандық шалдық. Имандылық адам бойындағы адамгершілік, ізгілік, кісілік белгісі. Ғалым Таңсық тегінің бойындағы тектілік жүрегінде иман ұялаған анасы Гүлжиханнан дарыған. Гүлжихан анасы тауқыметті иманды, бүкіл халқына үлгілі адал ана, мақтан тұрарлық жан. Ғалым Таңсық тегінің анасы Гүлихан ханым жақында ғана 75 жасқа толды. Өмірдің қаншама сүйініші мен күйінішін көрсе де, өзінің сүйегі асыл бекзаттық болмысы бар анасының орны ерекше. Бисмилля-рахман-рахим. Тау анасына айналған анасы 75 жылдығын дүркіретіп тойлаған ғалым Таңсық тегі Қожа Ахмет Яссауи бабамызға құрбандық шалып, Құран оқыттырып, 4 миллионға дәрігермен бірге таратты. Кемедегі күйік бірге, бізге шариғат бірге. Арапат күндері 3 күндік айт кезіндегі имандылық садақа ғалым қызметкерлері таратты. Аллам жар болсын. Нұркент, бүкіл Шымкент, Түркістан, Шауылдер жерлерінде елдерін ризаландырды. Ерекше жан, Таңсық тегі ғалым тірлігі сағаттай тығылдап жүре берсін. Айттарыңыз қабыл болсын. Имандылық тұрғыдағы күндеріміз өтіп атқан кезде біз осы франшиза сыйлығымызды имандылық тұрғыда таратып жүрміз. Басқа бай адамдарға, басқа адамдардың да қамын ойласын деп, аналарымыздың, қыздарымыздың, аға інілеріміздің қамын ойласын. Өйтпесе болмайды. Қазақ елі қатты қиналып жатыр. Бір-бірлеріңе жандарың ашу керек. Бір-бірлеріңе жандарың ашмаса, сендерді түтіп жеп қояды жауларың. Сол себептен иманды елдің қатарына іліге берейік.